президент кеше үкімет отырысында сөйлеген сөзінде масылдықтан арылу және адал еңбек жайлы өкінішке қарай кейде жұрт әсіресе жастар маңдай терін төгіп жұмыс сегісі келмейтінін айтқан еді ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүргенді жөн жүрген көреді өйткені олар бізде адал еңбекті лайықты бағаламайды деп ойлайды жастар бастықтар мен ауқаттыларға жақын жүретін түрлі алаяқтардың жемқорлардың шалқып өмір сүріп жатқанын көріп отыр тіпті соларға қарай бой түзейтін болды қоғамда табысқа жетудің төте жолы осы деген қате түсінік орнығуда оған қоса тағы бір жағымсыз үрдіс бар кейбіреулер адал еңбекпен жетістікке жететін мүмкіндік жоқ екенін көрген соң еш әрекетсіз қол қусырып отырады жұмыс істеудің орнына жақындарына да мемлекетке де масыл болуда өзіне жәрдемақы мен жеңілдік талап етіп алақан жаюдан арланбайды тіпті жергілікті билікке қоқан лоқы көрсетуден де тайынбайды ұлтты жегідей жейтін осы кеселдер елімізді кері тартуда министрден малшыға қаржыгерден қара жұмысшыға дейін әрқайсымыз бұл туралы терең ойлануымыз керек тиісті қорытынды жасап дұрыс әрекет етуіміз қажет сонда ғана біз өркениетті қоғам құра аламыз